Саламатсыз ба? Мен Астана медицина университетінің 4-ші курс студенті Тұрсыналы Аружан боламын. Бүгін біз жүрек аускультациясын жасайтын боламыз. Ең бірінші жүрек аускультациясына бізге қажеттісі ол фондоскоп. Аускультацияны бастамастан бұрын фондоскопты жақсылап жылытып аламыз. Аускультация жасайтын бөлме тыныш әрі жарық болуы қажет. Жалпы жүрек аускультациясын жасауда 5 нүкте бойынша жасаймыз. Оның біріншісі ол жүрек шүтірткісіне сәйкес келеді, яғни митральды қақпақша. Ол бізде 5-ші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Бұл жерде бірінші тон анық, ал екінші тон әлсіз болады. Екінші нүктеміз ол бізде 2-ші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Бұл қолқа артериясы орналасқан бұл жерде. Бұл нүктеде 2-ші тон анық, ал 1-ші тон әлсіз болып келеді. Осы нүктеге қарама-қарсы бізде өкпе сабағы орналасқан. Бұл жерде де 2-ші тон анық, ал 1-ші тон әлсіз келеді. 4-ші нүкте ол бізде семсер тәрізді өсімден 1 сантиметр сыртқары, яғни 3 жармалы қақпақшаға сәйкес келеді. Бұл жерде 1-ші тон анық, ал 2-ші тон әлсіз келеді. Және 5-ші нүкте біз Боткин эрб нүктесі деп аталады. Ол үшін біз үшінші, 4-ші қабырғаларды тауып алу керек. Боткин эрб нүктесінде 1-ші, 2-ші тонда анық білінеді. Жалпы қорытындыға келетін болсақ, жүрек анық, ырғақты, дұрыс қалыпта. Жүректің соғу жиілігін анықтау үшін фондоскопты жылытып алып, жаңағы жүрек шүтірткісін тауып аламыз. Осы жерде фондоскопты қойып санаймыз, ал 2-ші қолды ұйқы артериясына қоямыз. Қалыпты да жалпы 15 секунд санасақ та жетеді. Енді жалпы кәрі жілік артериясын пульсын санау үшін екі қолдың да синхрондылығын, яғни екі қолда да санаймыз. Екі қолда синхронды, жиілігі 80 рет, кернеулігі қалыпты, ырғақтылығы ырғақты.